Армысыздар, ардақты әлеумет санаулы минуттардан кейін футболдан ұлттар, УЕФА ұлттар лигасының тартысты матчтары өтеді. Ендеше алдағы уақытта біз сіздермен бірге А лигасының екінші және үшінші тобындағы тартысты матчтар жайлы әңгімелейтін боламыз. Иә, ұлттар лигасы Қазспорт және Қазақстан ұлттық арналарында жалғасады. Бүгін біз тағы да бір тартысты ойынды тамашалайтын боламыз. Ол біріншісі Исландия Бельгия және екінші матч Хорватия және Испания құрамалары арасында. Екі ойын жайлы қазір студияда Руслан Бақытжан және мен Ерсідерік ой өрбітіп көрмекпіз. Жалпы бірінші ойынға тоқталайық. Руслан, Испания Хорватия, жалпы Хорватия әлем чемпионатында өте тамаша өнер көрсетті. Осы ұлттар лигасына дайын деп ойлайсың ба? Ұлттар лигасына жалпы осы әлем чемпионатынан кейін барлық командалар дайын, және әртүрлі әр құрама команда әртүрлі дайындықпен келді деп айтуға болады. Өйткені кейбір енді түсінікті ғой, мундиальдан кейін кейбір ойыншылар ұлттық құрамадан қош айтысты біразы, және командаға жаңа ойыншылар келіп жатыр. Енді жалпы айтқанда дайын деп айтуға болады. Енді Испания мен Хорватия бұл осы ұлттар лигасының басты бір үміткерлері, жеңімпаз атанатын, иә. Испанияның бірінші матчтағы ойынын көрдік. Испания ағылшындарды, Англияны сырт алаңда жеңіп келді. Жалпы Луис Энрике Барселонаға келгенде есімде шығар алғаш рет, иә, команданы бірден жаңағыдай чемпион қылған жоқ. Бірден сәтсіздік болды. Сол секілді Испанияда болуы мүмкін деп ойлайсыз? Кешегі, яғни алғашқы Испания құрамасының ұлттар лигасындағы матчынан кейін жалпы ондай сәтсіздік болады деп айта алмаймын. Бірінші матчта тамаша өте жақсы ойнады. Сырт алаңда Уэмблиде команда жеңіске жетті. Сонымен қатар жалпы бапкер айтты ғой, Луис Энрике ұлттық құрамаға келе салысымен командада қаншама ойыншы алмасуы мүмкін, қаншама бапкер алмасуы мүмкін, бірақ Испания құрамасының стилі өзгермейді. Иә, ол бұрыннан келе жатқан стилі, қысқа пастармен әрбір команданың тики-така. Иә, тики-така. Енді біраз ойыншылар шақырылмады шынында да. Коста жоқ, Коке жоқ, Альба жоқ. Енді басқа Альба неге жоқ? Мысалы Барселонада екеуі бір-бірін әдемі түсінісіп жүрген мамандар еді. Енді Альбадан бөлекте жалпы Испанияда сен тұр, мен атайын деген азаматтар көп болды. Сондықтан да осы ұлттар лигасы кейбір құрамалар үшін жалпы былайша айтқанда Еуропа чемпионатына баруға мүмкіндік бермейді. Олар оны жалпы іріктеу турнир деп қарамайды. Бұл енді ұлттар лигасы деген жалпы Еуропадағы белді мемлекеттердің басты негізгі құрамалардың жолдастық ойындардың орын жабатын турнир ғой. Турнир іспетті. Сондықтан да бұл турнирге кейбір командалар жалпы бір басқаша турнир сияқты қарауы мүмкін, еркін форматта қарауы мүмкін. Сондықтан да негізгі Еуропа чемпионатының алдындағы жалпы құрамалардың деңгейін білетін керемет мүмкіндік. Сондықтан да Испания құрамасының сапында Альбадан бөлекте басқа ойыншылар бар. Енді бірінші ойында маған жеке басыма Родригоның ойыны қатты ұнады. Родриго шынында да Костаның жоқтығын білдірген жоқ. Ал Коста айтады, кеше бір жерден оқып қалдым, мен рас өтірігін білмеймін. Шақырмаса ұлттық құрамаға шақырмай қойсын, бірақ менің клубтарда өз клубымда қалай ойнайтынын жанкүйерлер біледі. Сондықтан да мен емес, менің жанкүйерлерім Луис Энрикеге бұл ісінің қате екендігін жеткізді. Енді кім не демейді. Бірақ енді Родригоға келгенде, әрине, сөз Испания құрамасының сапында бірінші матчта, Уэмблидегі өткен бірінші матчта Родриго гол соқты және өзінің командасының жеңіске жетуіне жүкті үлесін қосқан болатын. Үздік ойыншыларын бір атанды. Енді бүгінгі кездесуде айтарлықтай өзгеріс болмайтын шығар, иә? Енді өзгерістер бар. Оны біз қазір аздаған уақыттан кейін, сәл уақыттан кейін білетін боламыз. Және алғашқы минуттан бастап алаңға қандай ойыншыларын шығатынын да білетін боламыз. Жалпы Луис Энрике баспасөз мәслихатында айтты ғой, Англия және Испания арасындағы матчтан кейін. Жалпы мен бірінші минуттан бастап Уэмбли стадионында алаңға ойыншылар шығардым, және бұл біразы қате болған сияқты. Және екінші матчта біз қате болған сияқты. Біразы қосалқы құрамда отырады деп айтқан болатын. Ендеше қазір аздаған уақыттан кейін оны да білетін боламыз, оған да уақыт келетін болады. Енді Хорватия құрамасы. Хорватия құрама командасы әлем чемпионатында өзінің тарихында тұңғыш рет екінші орын алды, турнирдің финалына шықты. Сондықтан да хорваттардың жалпы аяқалысы өте тамаша, өте жақсы. Әлем чемпионатының басында бұл командадан ешкім күткен жоқ. Команда финалға жетеді деп ешкім ойлаған жоқ. Халқының саны 4 миллионнан сәл ғана асатын кішкентай мемлекеттен осындай керемет нәтижені жалпы көпшілік күткен жоқ шынында да. Енді Руслан, Лука Модрич айтайықшы, шынында да алтын допқа үміткер, оның үстіне үміткер ол өз алдында ғой. Модрич алады деп кәдімгі сенімді түрде айтып жүргендер өте көп. Өйткені жаңағы Салах пен үшінші Криштиану Роналду, иә,
лайық емес дейтіндер бар мысалы. Келісесің бе сонымен? Оның үстіне Лука Модрич жақында 2018 жылғы үздік УЕФА тағайындаған марапатқа ие болды. Өткен жылдың үздік ойыншысы. Бір ғана мысалды айтып кетуге болады. Жалпы 2014 жылы әлем чемпионаты Бразилияда өтті ғой. Германия құрама командасы жеңіске жетті, чемпион болды кезекті мәрте. Және жылдың үздік ойыншыларының қатарында Криштиану Роналдуды бөлек, Роналдудан бөлек Германия құрамасының қақпашысы болды, Нойер болды. Және шынымды айтайын, мен қарапайым ғана жанкүйер ретінде сол жылы жалпы Нойерге, Нойердің үміткер болуына қуандым. Және өзімде іштей дауыс бердім. Өйткені Криштиану Роналду мен Месси олар әлемдегі ең үздік ойыншылар. Оған ешкімнің дауы жоқ. Және олар жыл сайын алып жүр ондай атақты. Ал Нойерге ондай мүмкіндік тек бір рет қана келді. Бірақ жылдың соңында Португалия құрамасының капитаны үздік атанған болады. Енді биыл мысалға Криштиану Роналдуға сондай бір үздік атақты беретін болса, онда Модрич сияқты ойыншылардан обал болатын сияқты. Иә, обал болады. Шында менің енді ойым қазір 5-5 қой, Месси мен Роналду. Енді жеңімпаз анықталмай осылай қалатын секілді. Екеуінің дәуірі басталмай тұрып, Кака ғой соңғы рет алтын допталған. Содан кейін Роналду, Месси, Месси, Роналду. Енді Модрич алып, содан кейін жаңа Неймар, Мбаппе секілді жаңа дәуір басталады секілді. Өйткені шында да Роналду жеңсе Мессиге өкініш болады. Месси жеңсе Роналдуға шында да тең ғой қазір жанкүйерлер екі ойыншының. Сондықтан да биыл менде сол Модричқа бір бүйрегім бұрып тұр. Енді оны біз осы жылдың қорытындысы бойынша білеміз. Бірақ енді Модричтің расымен де үздік атанатындай жөні бар. Әрине команда әлем чемпионатында жеңіске жеткен жоқ, бірақ Хорватия үшін бұл өте жақсы нәтиже болды. 1998 жылы Давор Шукерлердің заманында сол командалармен бірге Франциядағы футбол тойында ол команда үшінші орын алды. Енді араға 20 жыл салып екінші орыннан көрініп отыр. Тамаша жетістік. Енді дәуір жалпы салақтардың дәуірі басталып келе жатқан сияқты. Салақтардың. Енді Хорватия құрама командасының ойыншыларының стадионға келген сәті. Бұл матч Элче қаласындағы Мануэль Мартинес Валеро стадионында өтеді. Испания ұлттар лигасындағы өз алаңындағы алғашқы матчын өткізеді. Я бұл жерде Марио Манджукич, Ведран Чорлука, Данил Субашич секілді ойыншылар жалпы қазір Хорватия құрама сапында өнер көрсетпейді. Өз өнерлерін аяқтады деп айтсақ болады. Ал бірақ орталық алаңы өте мықты бұл команданың. Модрич және Ракитич. Ракитич сондай ақ артқы тіреуші жартылай қорғаушы Брозович бар. Одан бөлек Ковачич бар. Жалпы орталық шебі өте тамаша еді. Осы жуырда Хорватия астанасы Загреб қаласына іссапармен барып қайтқанбыз. Астана футбол клубымен Астана командасы Чемпиондар Лигасының үшінші іріктеу айналымында ойнады ғой. Иә. Динамо Загреб және Астана арасында матчта. Және сол хорватиялық жанкүйерлермен сөйлескен кезде Қазақстанның Хорватиядағы елшілермен сөйлескен кезде жалпы осы әлем чемпионатынан кейін чартерлік рейспен команда Загребке келді және сол әуежайдан қалаға дейін 22 ғана шақырым. Сол 22 шақырымды үлкен автобус, Хорватия құрамасының автобусы 6,5 сағатта барған екен. Яғни 22 шақырым бойы адамдар өте көп болған. Сондықтан да хорваттар үшін биылғы маусым хорватиялық жанкүйерлер үшін жемісті болды. Енді ұлттар лигасына не күтеміз? Ұлттар лигасында енді бұл шаршап қалған жоқ па? Хорватия содан шаршап қалды мүмкін әрине. Көбінесе чемпион болғаннан кейін бір жетістікке жеткеннен кейін жаңағыдай бір тойынып қалатын ойыншылар болады жаңағыдай. Әсіресе әлем чемпионатынан кейін. Иә, әсіресе әлем чемпионатында жақсы нәтиже көрсеткеннен кейін. Германия. Ол да әсіресе, иә, Германияны айтуға болады. Испанияны енді айтуға болады, өйткені Ресейден жеңіледі деп ешкім ойламаған. Сол секілді Хорватия болады деп ойламайсың ба? Мүмкін, өйткені көптеген жалпы Еуропада футбол маусымы мамыр айында аяқталады да, одан кейін бір ай, бір жарым ай бойы демалады. Ойыншылар жан жаққа кетеді, өздерінің отандарына кетеді. Ал биыл әлем чемпионаты болды. Және хорваттар жарыстың басынан бастап соңына дейін финалға дейін ойнады. Және екі аптадан кейін қайтадан футбол маусымы басталып кетті. Ол әсер етуі мүмкін. Ендеше қазір Испания құрамасының бүгінгі матчта алғашқы минуттан бастап алаңға шығатын ойыншылардың тізімі дайын екен. Тамашалайық. Бағана айтқан өзгеріс жоқ секілді, жоқ қазір бар екен бұл жерде. Өзгеріс бар. Асенсио негізгі құрамда, Себайос жүр, содан кейін Гайя жүр. Гайя да 18 нөмірді ойнайды. Аспас жоқ. Иә, Аспас жоқ. Шабуылшы жоқ. Бірінші матчта Аспас бапкерінің көңілінен шыққан жоқ. Родриго қазір орталық шепте, Иско сол қанатта, Асенсио. Жалпы Асенсио мен Иско екі қанатта да жап жақсы ойнай береді. Иә, енді ортада Родриго шында да лайықты болған. Ал
менің бір түсінбей отырғаным бұл жерде енді. Сол қапталда Алонсоны тексеріп көрді. Алонсо бірінші матчта жақсы ойнаған секілді. Неге оның оны Гайян шығарды? Бұл да бір бапкердің өзі ойлаған болу керек. Расымен де Алонсо 12-ші нөмірде бірінші матчта 90 минут бойы, жоқ 90 минут емес, екінші таймның ортасында ауысты. Бұл Мартинеске, бапкер Мартинеске алмастырған болатын. Енді жалпы Испания құрамасында да өзгерістер өте көп. Енді жалпы Барселона командасының жұлдызы, Испания құрамасының талай жылдарғы ойыншысы, жартылай қорғаушысы, капитаны болған. Мысалға Инеста биылғы, иә, әлем чемпионатынан кейін жалпы өзінің карьерасын аяқтаған білеміз. Сол сияқты да Пике мықты қорғаушылардың бірі. Жалпы Рамос пен Пикенің орталық шептегі ойыны, Реал мен Барселонаның негізгі футболшылары Испания құрамасының тірегі болып келді қаншама жылдар бойы. Енді Пикенің де кетуі мысалға жас ойыншыларға, Алонсо сияқты ойыншыларға жалпы кезек беру керек қой, кезек береді және мүмкіндік береді. Ендеше Хорватия құрама командасы қазір қандай құрамда өнер көрсетеді, тамашалайық. Осы команданың ойыншылары қызық болып тұр негізі. Қақпашыдан бастайық. Лори Калинич, одан кейін Версалько, жақсы Перишич, Митрович, Шур, Ракитич, Ковачич, Модрич, Брозович, Иван Сантини, Вида, Пиварич. Прикақ өзгеріс бар негізі әлем чемпионат? Әлем чемпионатынан кейін өзгеріс қатты жоқ, білінбейді. Вида әдеттегідей, Митрович бар, Версалько оң қапталда. Бұл шабуылдаушы қорғаушының қызмет атқарады. Қапталмен өте көп жұмыс істейтін футболшылардың бірі ғой. Және испаниялық футболшыларды өте жақсы біледі. Версалько. Сантини шабуылда. Манджукичтің орнын басар. Ізбасар деп айтқан екен. 17-ші нөмір берген екен оның үстіне. Мүмкін сол Манджукичтің ізін басып бар. Сонымен хорваттар 4-2-3-1 жүйесімен өнер көрсетеді. Артық шепте екі ойыншы бар. Яғни Брозович пен Ракич қорғанысымен шабуылға көмектеседі. Ал Лука Модрич болса көп жағдайда енді шабуылшылардың легін бастайды. Енді Руслан, өткенде Англия жеңіліп қалған кезде, Англияның негізі шынына келсек, орталық жартылай қорғаныс шебі Хорватия қарағанда әлсіз, келісесің бе? Әрине. Ал Хорватияның орталық қорғаныс шебі мықты. Ал өткендегі голдарды көрдік, сол әлсіз тұсын пайдаланып кетті Англияның. Бүгін осы Модрич, Перишич, Модрич жағы ортада Ракитичтің жұбын орталық қорғаныс шебін бұзып өте ала ма? Енді жалпы Испания құрама командасы тики-такамен өте жақсы ойнайды. Оны біз білеміз. Ал хорваттар жылдам қарсы шабуылға шыға алатын, қапталмен жақсы ойнайтын құрама ретінде өзін жақсы таныстырды, жақсы көрсетті осы әлем чемпионатында. Сондықтан да Испания құрамасының футболшыларына бүгінгі матчта оңай болмайды. Өйткені Ракитич, Модрич ол Ла Лиганың ең үздік жартылай қорғаушылары. Енді екінші ойынға ауысайық, Руслан. Екінші ойын Исландия, Бельгия. Бұл бізде екінші топтың, А Лигасының екінші тобының ойындары. Бұл жақта Бельгия, Швейцария және Исландия құрама командалары бір топқа түскен. Және бұл жақта да алғашқы ойындар артта қалды. Әлем чемпионатынан кейін Исландия құрамасы жалпы өзінің сол байырғы қалпына келе бастаған сияқты. Менің ойым бар осы жерде жанкүйер ретінде. Исландия адасып жүріп А лигасына келген команда деп айтқым келеді. Енді адасып жүріп деуге келмес, өйткені жалпы Исландия құрамасының осы А лигасына, әлем чемпионатына, Еуропа чемпионатына шығуы кездесу емес қой. Енді 4 жыл бұрын ғана енді адасып келді дегенде бұл енді тікелей мағынада емес, әрине. Лайықты емес дегім келеді А лигасында. Өйткені қараңызшы, басқа құрамалар бар Исландиядан қазір мықты Б лигасында жүрген. Исландия бірден бір үміткер секілді осы Б лигаға түсіп кетті. Өйткені Исландияның 6-0 есебімен жеңілгендігі бірінші матчта Швейцариядан ол түсінікті. Енді ойынына келетін болсақ, жалпы Исландияда ойын жоқ. Енді Исландия құрамасының былайша айтқанда Исландия құрамасының ойынын еуропалық командалар, жалпы бүкіл әлемнің футболшылары қалай ойнайтынын зерттеп алып, түсініп алып. Сондықтан да қазір олардың ешқандай құпиясы жоқ. Барлығы енді Исландиядан қорықпайды. Ол жаңағы жұмбақ команда кезінде әлем чемпионатының іріктеуінде, Еуропа чемпионатының іріктеуінде тамаша ойнады. Енді Исландия құрама командасының ойыншыларына назар аударайық қазір. Бірінші минуттан бастап алаңға шығатын. Сонымен Исландия құрама командасы жаңа бас бапкермен жұмыс істеп жатқанда айта кеткен жөн. Бұл Швеция құрамасының бапкері болған күні кешеге дейін Эрик Хамрен және бұл маманға осы Исландия құрамасының қызметі
бас бапкер қызметі сеніп тапсырылған екен. Сонымен әлем чемпионатынан кейін де асағатты өзгеріс жоқ. Сондықтан да сол команда, негізгі команда осы ұлттар лигасында армия қарай ұлт құрама сапында ойнауларын жалғастыруда. Енді Исландия дегенде сөзсіз 2006 жылы еске түседі. 2015 жылы соңғы рет өз іріктеу турнирінде Қазақстанмен теңесіп бір топта болды ғой. Нәтижесінде оларға бір ғана ұпай қажет болды Еуропа чемпионатына шығу үшін, және біздің жігіттеріміз сырт алаңда Исландиямен тең ойнады, және исландиялықтар өз тарихында тұңғыш рет Еуропа чемпионатына шыққан болады. Енді қазір Исландияда Арон Гуннарс есімді ойыншы жоқ, жарақатына байланысты. Бүгін Исландияға меніңше бүгінде оңай болмайды секілді, өз алаңында ұпай алмайтындай көрінеді. Қарсылас Бельгия. Бельгияның ойыншыларын қазір тамашалайық. Бірінші минуттан бастап кімдер шығады екен? Роберто Мартинестің шәкірттері. Енді Кевин Де Бруйне жоқ, Филайни жоқ. Енді бірқатар ойыншылар командаға шақыртылмаған екен. Бірақ оларсыз да Бельгия құрамасы өзінің планкасын жоғары ұстап тұратын мықты ұжымдардың бірі. Әлем чемпионатының үшінші орын алған команда. Жалпы ерісінде енді Исландия мен Бельгия тарихта 9 мәрте кездескен екен, және оның 9-ында да Бельгия құрама командасы, яғни қызыл сойқандар жеңіске жеткен. Бүгін де кезекті жеңісіне жету әбден мүмкін. Енді Бельгия, біз әлем чемпионатын көргенде айттық қой, соңғы рет Франциядан жеңілді. 2 жылда ешкімнен жеңілмей Франциядан жеңіліп қалды. Екеуі көршілес бір-бірден. Иә, соны айтамын. Енді Бельгия шынында да биыл чемпион болуға лайықты болды ма? Әлем чемпионатында. Лайықты болды. Лайықты болды. Сөзсіз Бельгия құрамасы өз тобында сенімді ойнады, Англияны жеңді, одан кейін тағы да плей-оффта Англияны. Екі рет жеңді Англияны. Англияны екі рет жеңді. Сондықтан да жалпы бұл командаға бір сәттілік жетпей қалған сияқты, өйткені 2014 жылы жалпы Бельгия құрамасы әлем чемпионатында жақсы нәтиже көрсету керек деп айтқан Бразилиядағы футбол тойында, алайда ол кезде сәтсіздік болды. Және олардың ең бір шарықтау шегі, құрамаға шақырылған ойыншылардың ең бір жанып тұрған шағы осы Ресейдегі футбол тойы болды, бірақ олардың жеткен жері үшінші орын болды. Сонымен Бельгия құрамасы Мартинес бастаған бас бапкер және Бельгия құрамасының ойыншылары мынандай құрамда. Бұл жақта да әлем чемпионатынан кейін өзің көріп отырсың ғой. Иә, өзгеріс жоқ. Ондай өзгеріс жоқ. Енді ұлттар лигасындағы Бельгияда алғашқы матчын өткізеді ғой бүгін. Өткенде де Исландия мен Швейцария ойнады, бүгін енді Исландияның екінші ойыны, Бельгияның бірінші ойыны. Лукаку, Азар, Мертенс, Тилеманс, Вицель, Караско мен Вицельдің жалпы сол жақта тұрғаны қызықтау екен еді. Өйткені Караско қазір басқа чемпионат, Қытай чемпионатына ауысып кетті, бірақ әлі де ұлттық құраманың негізгі ойыншысы. Енді Қытай чемпионатына ауысып кеткенмен әлем чемпионатының аяқталғаны аса көп уақыт болған жоқ. Екі айдан енді ғана асып бара жатыр. Сондықтан да сол біз білетін Караско әлі де өз деңгейінде, және бас бапкер бұл ойыншыға сенім артады. Енді Руслан, өзің айтып, менің ойымша енді Бельгия жеңеді, және бірінші матчта Испания жеңеді. Өз ойың? Енді бұл матчтың сөзсіз фавориті Бельгия құрамасы. Дегенмен де менің ойымша бүгін тең есеп тіркелетін сияқты. Иә. Өз жанкүйерлерінің алдында. Және біз оны алдағы уақытта бірнеше минуттан кейін басталатын матчта білетін боламыз, ардақты ағайын. Ендеше Қазақстан және Қазспорт арналары қосулы болсын.